Елімізден қайғылы хабар жетті. Азаттық жариялап жатыр. Кеше түнде Дулат Ағаділдің ұлын 17 жасар Жанболат Ағаділді біреулер ұрып өлтіріп кетті дейді. Пышақтады дейді. Жақында ғана осы азаттық жариялаған болатын, ақпан айында 25 күні сол Дулат Ағаділді қайтыс болғанын. Мінекей бір жанұяда, бір жылдың ішінде екі осындай қайғылы жағдай болып жатыр. Бұның артында не тұр деген бірінші сұрақ тұрады. Мынау 17 жасар бала, көріп тұрмыз, мынау Жанболат өзіміздің көзімізде, мынау Дулат әкесін өлтіргеннен кейін, Фейсбукқа шығып, белсенділік танытып, көтеріп жатқан тақырыптары бірыңғай, мынау құқық қорғау аналарын жаңағы мәселесін, анау ИВС-тердің Максимовкаға, Малиновкаға жаңағы барып, ИВС-дің алдында репортаж жүргізіп, және қамалған көпбалалы аналарға азық-түлік алып барып, халықты жаңағы үгіт-насихат жасатып, 17 жасар бала халыққа үгіт-насихат жасатып, халқым оян, көтеріл, мынау жүйені құртуымыз керек, мынау елімізді басқарып жатқан қылмыскерлердің қызметін доғарту керек деп, осындай жоғары моральдық жаңағы ойларымен жүретін азамат қазір бізге алып барғысы келеді, бұлар барып біреулермен шатысып төбелесті деп тағы да алдамақшы. Оқиға қайталанып жатыр ғой. 25-ші ақпан күні Дулатты өлтірді. 2 күннен кейін экспертиза жаңа басталып жатқанда біреу емес, жай прокурор немес, полиция бастығы емес, президент Тоқаевтың өзі, фейк президенті, өз аузымен айтты. Бұл жерде ешқандай ештеңені іздемеңдер, Дулаттың қайтыс болған себебі жүректің жаңағы әлсіздігінен жүрегі тоқтап қалды деп. Сөйтіп, 2 айдан кейін экспертиза біткеннен кейін осының сөзін жаңағы келтірді. Мен тағы да айта кетейін деген бір оқиға 2011 жылы 16 желтоқсанда Назарбаев Жаңаөзен қаласында біздің бауырларымызды, жаңаөзендіктерді атып өлтірді бірнеше адам, азаматты. Ең кішісі 16 жаста болатын, сонда құрбан болатын Назарбаевтың қолынан. Міне, сосын сот болғаннан кейін бұларды ақтау үшін мына жүйе бандиттерді қолдады, жаңағы ішкі саясат жүргізетін акиматтың адамдары, полиция, прокурор, сот, мынау куәгерлерге қысым көрсетіп, өздеріне керек жаңағындай не берсін деп, показания берсін деп. Соның ішінде Александр Баженко деген жігіт болатын, орыс жігіті, жас жігіт, сол Жаңаөзен тұрғыны. Сонда бұлар полициялар ұрып, қорлап, сотта жаңағы өздеріне керек показания бергізген тергеуде. Бірақ сот болып жатқанда сонда Александр Баженко жылап, мінекей кешірім сұрап жаңағы қазақ бауырларынан, мен жаңағы мәжбүр болдым дейді, сендерге осындай жалақ жауып жаңағындай өтірік показания беріп, себебі мені ұрды, қорлады. Бірақ мен мұсылманмын деді. Менің жаңағы дінім, мені өзімнің жаңағы ұстанымдарым бұндайға алып барғызбайды, сондықтан мен қауіп болса да мен шындықты айтамын деп солай жоққа шығарды. Жаңағы соттың тергеуде болып жатқан жаңағы күшпен алған показания жоққа шығарып, шындықты айтты, әшкереледі. Міне, сот болып жатқан уақытта, сол бірнеше күннен кейін 7 қазан күні Саша жаңағы дүкенге шығады, кешке су алам деп. Сол жерде біреулер онымен шатысады, жанжал тудырады да, 2 жігіт қазақтың. Сөйтіп соны провокация жасатып, ұрады, түбі басын жарады да, 11 қазан күні қайтыс болады. Сонда да позиция мынау кімдердің, басшылардың, полиция, прокуратура, жаңағы үкіметтің басшыларын айтқаны, сол қаланың, мінекей мас болды дейді, кім жаңағы Александр Баженко, өзі шатысты деп, соған бұрғылап, өзін кінә қылмақшы қылды. Бәрді білет жаңаөзендіктер, кім Александр Баженко мұсылман.
дінге берілген азамат, Құран оқиды, арақты ішпек түгілі аузына алмайды жаңағы несін сөзін арақ дегенде, оған қарамастан көрдіңіз ғой бұл жүйенің жаңағы әрекеттері қитұрқы қандай. Адамды қаралап, мынау Дулатты да сөйтті ғой, мінекей арақ ішті, мас болды деп, басынан сол күні қайғыны шықты хабар, мінекей мас болып қайтыс болып кетті деді. Бұл жөнінде Жанболат бейне қойғаны бар, қараңыздар парақшасында. Ана бутылкасын көрсетіп жатыр ғой. Әкем шаршап жүрген дейді, мен оған жиі массаж істеймін дейді. Соны жылыту үшін жаңағы араққа қолға жағып, арқасын жағып уқалағанмын дейді. Дулат арақ ішпейтін, темекі шекпейтін, өзінің бейнесі бар. Ол вахабизм жаңағы неге жоқ, мешітке бармайтын. Оны да бәрін, ол деген білді провокация болатын. Өзінің бейнесінде айтқан. Мінекей ағайын, біз деген енді осылай отыра берсек, ақырындап, арамыздан осындай достарымызды, бауырымызды, ал енді балаларымызға кірісті, өлтіруге, үнін өшіруге. Бұл деген, бұның артында мен анық көріп тұрмын, мына жүйенің қолын, бұл Назарбаевтың жаңағы жүйесі ешқандай қорқпайды жаңағы қара істерден. Сол Жаңаөзенге еске алыңыздар, анау профсоюздердің басшыларын, балаларын ұрып өлтіріп, қыздарын зорлап өлтіргендер сонда, бандиттер жалдап. Ол одан айнымайды ешқашанда. Мен қазір бейнен қоям, мынау Жанболат Ағадиловтың 24 тамыз күні айтқан. Тыңдаңыздар. Қандай дана сөздер айтып тұр жас баламыз, 17 жасар бала. Бұл тек қана мынау Ағадилдердің жанұясының қайғысы емес, бұны таныңдар бүкіл қазақтың, мына еліміздің қайғысы деп. Сондықтан мен қазір бүкіл еліміздегі мынау ішінде бір рухы бар, намысы бар азаматтарды шақырамын, Астанаға жиналыңдар. Қазір мынау Жанболат баламызды шығарып салайық, құрметін беріп. Сосын мына жүйеге міне уақыт келді. Осыған шақырды әкесі Дулат Ағадилов, осыған шақырды мінекей баламыз 17 жасар Жанболат Ағадилов. Нені күтіп отырсыздар? Мына түрімізбен мен айтайын тағы да, немқұрайлық қазақтың түбіне жетеді. Мен 2 күн бұрын бейне қойдым. Мына елімізде кезінде әскерде қызмет жасаған, қазір отставканың офицері Мұрат Мұхамеджанов деген азамат өзін маған звондады бірнеше рет. Ереке, мен жеткізетін ойым бар, маған шығарып берші эфирге деп. Сонда қойдық. Өкінішке орай Мұрат қазақша меңгере алмайды. Мен айттым басында қазақша берейік деп. Мен қазақша дұрыс сөйлемеймін, орысша айтайын дейді енді. 3 білімім бар әскери. Бірінші бала кезінен түскен Суворовский училище сияқты. Екінші Алматыны войсковой, сосын жаңағы академия генштабы бітірген. Олай мен көріп тұрмын, сауатты, өте жаңағы түсінеді бәрінде, білімді азамат. Мынау нені келтіріп жатыр жағдайды? Сол қорқыныш білдіріп жатқан мына еліміздегі саясат, әскердің бәрін құлатқан дейді мына жүйе. Құлдыратқан, әдейі. Мынау ОДКБ-ға кіргізіп, мынау Евразийский союзға кіргізіп, сосын мұндай нелер келтірді, өте қорқынышты ақпаратты. Ресей мен Қазақстан шекарасында біздің бірде жаңағы мотострелковый ешқандай нелер әскерлер жоқ. Бәрін жаңағы оңтүстікке апарып тастаған, Өзбекстан жаққа қарай. Ал ар жақтан, Ресей жақтан 9 шақты әскерді қойып жинап қойыпты қазір. Оның сыртында шекаралас 2 облыстарында, Волгоград облысы және Астрахан облыстарында кадровый Ресейдің әскерде қызмет жасаған офицерлері губернатор болып қойылған. Оның сыртында бірнеше 250 шақты қазір учебный центр ашқан жаңағы Ресейде қалаларында дайындап жатыр адамдарды соғысқа. Оның сыртында бәрімізді білесіз, Мұрат айтпаса да көрдіңіздер әңгімені. Мынау Путин айтқан кезінде біз дейді Ресей мынау көршілер елдерге сыйлық беріп қойдық дейді. Бірақ олар деген сол кеше СССРден шыққанда сол сыйлықты бізге қайтармай кетті деді. Соны біз қайтарамыз деп. Оны жүзеге асырды. Мынау Украинада бұл жаңағы қара ниеттерін көрдіңіз ғой. 20% жерін басып алды. Қырым, мынау солтүстік Украинаның жаңағы көрдіңіз ғой. Оның сыртында мынау кім Ресейдің сыртқы істер министрінің Сергей Лавровтың да сөзі жақында айтып жатыр.
кәдімгі бізге қазақтарға айтып, сендер мынау бақылаңдар, анау Украина сияқты қателік қайталамаңдар. Біз естіп жатырмыз, сіздер мынау тілді мәселесін көтерейін деп жатсыздар, орыс тілдің дәрежесін түсірмекші болып жатсыздар деп. Бұл иттің қандай шаруасы бар біздің неге ішкі саясатымызға? Бұлар не ойлай ма, біз қазір қазақ тілін көтереміз, дамытамыз десек, мынау Ресей империясы құлап қала ма сол себептен? Оған қарамастан басынып қазақ тілін жаңағы дамуына шектеу қойып жатыр. Сұрақты көтермеңдер дейді. Кәдімгідей ашық айтып жатыр. Ол жаңағы мақсатпен әскерлер тақап қойып жатыр. Мынандай жағдайда біздің ақылымыз, мынау 17 жасар баламызға Жанболаттың ақылына жетпей жатыр ма? Түсінуіміз керек. Мына жүйені жықпай, бұның қызметін доғартпай, біздің болашағымыз жоқ. Осылай жүреміз, мінекей, қырылып. Мына жаңағы мәдениетімен айтып отқан жоқ, мына экономика қай салада болса да бәрді дағдарыс тығырыққа тірелдік. Ал бұлар басынып жатыр. Мінекей Дулат Ағадилдің жаңағы ажалына өлтіргеніне біз ештеңе сұраған жоқпыз. Үнсіз оттық. Мен сол қазаға шығарып атқанда тікелей эфирге шығып айттым. Анау асқа бармаңдар. Неге барыңдар? Ақорданың алдына барыңдар. Сұрайық, мына жүйені жығайық деп. Барып жаңағы имамдар қолын жайғызып басып тастады да, сонымен аяқталып қалды. Анау барған астан барған жерден барын шектетіп ешкім жіберген жоқ. Міне тағы да айтарым, мінекей құрбандыққа келесі қазақтың батыры кетті. 17 жасар бала кетіп жатыр өзін құрбандыққа салып. Ол біліп тұрды мындай жол болатын. Дулат та білді. Мен Дулатпен талай әңгімелестік, қандай жол күтіп тұрғаны. Оған қарамастан мінекей қазақтың болашағы үшін деп, қазақтың жаңағы намысын үшін деп шығып жатыр мінекей батырларымыз. Бұлар қазақтың осындай белсенділерін құрбандықтың тоқтату үшін жалпы халық жаппай шығуымыз керек. Сонда ғана біз тоқтатамыз бұл жаңағы арамыздағы азаматтарды белсенділерін өлтіруін. Жаппай шықса ғана. Сондықтан мен үндеу жасаймын. Бүкіл Қазақстаннан аттаныңдар қазір Астанаға. Ақшам жоқ маған, анау жоқ деп. Попуткамен жетесіңдер ме, немен жетесіңдер де, мінекей уақыт келді, тірелдік. Астанаға бүгіннен бастап шыға беріңдер. Ертең бар күні жаңағы жаназасын шығарады. Сол шығарып салайық та Жанболатты сосын Ақорданың алдына барып мәселені шешейік. Мәселе Дулат Ағадил әкесі айтты. Мәселесі мінекей Жанболат Ағадилов айтып кетті. Бірақ мәселе жүйенің қызметін доғарту керек. Осыған мен шақырам, ағайын, қандастарым. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Мен марқұм Дулат Ағадилдің баласымын. Бүгін 24 август 2020 жыл. Міне біз белсенді Айнұрға келіп тұрмыз. Ол қызды бүгін вокзалдан өз балаларымен бірге алып кетті. Бұл не деген сұмдық, ол өз баласымен бірге ИВС-та ұстап тұру деген. Ол деген балаға деген психологический давление, во-первых. Екіншіден, ол ешқандай заңсыз ешқандай зат істеген жоқ. Күнәсі жоқ. Олар барып, біріншіден балаларды қорқытты, жаңағылай қолдарына қайырып алып кеткен болып тұр. Енді бізге ешқандай хабар бермейді. Не болып жатқанын, не үшін ұстап тұрғанын, ешқандай тамақ та бергізбейді. Балалар мына саңғы тағат оннан бері тамақсыз отыр. Сіздерге бір сұрағым бар. Міне осылай үйде жата бересіздер ма? Осыдан 6 ай бұрын менің әкемді алып кеткен осылай. 24 күні, дәл осы күні. Именно осында. Сол жерде келесі күні маған аял хабармен қайтыс болғанын айтты. Сонда да сіздер жаттыңыздар осылай үйде. Әлі күнге жатасыздар ма осылай? Міне тұрған Астанадан, міне тұрған Малиновкаға келе алмай жатсыздар. Сіздерді түсінбеймін. Осылай жата бересіздер ма? Ертең 1-2 жылда бұл деген қазақ халқын жояды ғой. Осылай отыра беретін болсаңыздар, бізді де жауып ертең. Мен 17 жастамын. Мен қорқып тұрған жоқпын айтуға. Мені соттасын. Соттаса да бәрі. Қазіргі кезде мен інілеріме де жалғыз әкесін
болсын. Әкесін сағынады. Мамам күйеуін сағынады. Қорықпаңыздар ағайын. Шығыңыздар. Мына билікті жояйық.